әлеуметтік желіде өткенде бір жарнаманы оқып қалдым. Екі апта бұрын ковидтен жазылған науқастар ауруханаға келіп қан тапсыруларыңызды сұраймын деген. Иммуноглобулин туралы тәсіл бар. Ол бұрыннан бар. Мысалы, құтырма ауырына қарсы, кене энцефалитіне қарсы қолданылады иммуноглобулин деген. Енді ол кәдімгі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының несіменен сертификатты қолдауыменен ол қазір қолданылып жүр. Енді мына ковидке келсек, енді оны сондай иммуноглобулин шықты деген ақпарат жоқ. Оны ешкім әлі сертификациядан өткізіп қолданысқа енгізген жоқ. Сондықтан қазір мына клиникалық емдеу протоколы бойынша барлығы сол бойынша ғана жүргізіледі, заңдастырылған түрде ғана.